Достар, бәріңізге сәлем. Бұл ел не дейді подкасты. Сіздермен бірге Дархан және де Ғалия. Дұрыс айтасың, ал бүгінгі тақырып дұрыс тамақтану. Қазіргі таңда сыртта ас ішу неге трендке айналды? Біз күнделікті өмірде дұрыс тамақтанып жүрміз бе? Тексерейік, сұрайық, білейік. Кеттік. Ал енді бұл ел не дейді подкасты, бүгінгі тақырып, Қазақстан халқы қандай тамақ ішеді, жалпы тамақ туралы болмақ. Дұрыс тамақтану тәртібін ұстануға тырысасың ба? Тамақ береді анам, соның бәрін жей бересің. Мен орташа. Орташа деген ол? Орташа деген ол. Бір күні майлы жейді, екінші күні брокколи жейді, үшінші күні кола ішпейді деген секілді ба? Сол айса да болады, иә. Сіз таңертең асты немен бастайсыз? Мен таңертең асты каша ішем. Міндетті түрде, иә? Міндетті түрде. Киркелез, овсяной кашаны кәдімгі сүтке бұқтырып, аздаған май қосамын, соны ішемін. Ең бірінші кашадан алдым ыстық су ішемін. Міндетті түрде таңертең сумен бастайсыз, иә? Бір стакан ыстық су ішемін. Одан кейін бір 10-15 минут өткеннен кейін жаңағы кашамды дайындап, каша ішемін. Таңертең тұрамын, чаймен су ішемін, чай ішемін, одан кейін өзіме каша жасаймын, соны жеймін. Таңертең біз каша жасап жейміз. Манны каша, күріш каша. Бізден кім ол? Отбасыларыңыз ба? Отбасыңызбен, иә. Содан аздап шай ішемін артынан. Артық ештеңке жемеуге тырысам таңғы асқа. Артық деген не ол? Артық деген жаңағы сары май, колбаса, калорийный. Жаңағы варенье дейміз енді. Калориясы көп. Калориясы көп. Енді олардан аздап-аздап татуға болады әрине. Бірақ жаңағы кашаны үзбеймін міндетті түрде. Ол ағзаға пайдалы, адамның денсаулығына пайдалы. Қазіргі уақытта и нанды көбінесе мен тұхопкаға турап-турап, тұхопкаға салып, кептіріп, бүкіл бойындағы нанның жаңағы артық заттарын кетіріп, кептірілген нан жеуге тырысамын. Түсте сосын? Түсте біз, түсте шай ішеміз. Қазақпыз ғой, шай ішпеске. Иә, шай ішеміз. Тамақ қоя тұр, шай ішпеске. Негізі шайды таңертең де, кешке де іше береміз ғой. Шай ішеміз демек шай айтпақшы, бізде мынандай бар ғой. Түс болады, бір сағаттан кейін тағы шай ішеміз, екі сағаттан кейін тағы шай ішеміз. Аха, бесінші ай бар. Жетінші кеш оқып тағы шай ішіп алайық. Түсте міндетті түрде тамақ, бірақ мен көбінесе сырттан жеймін. Иә, сырттан жеймін. Тамақ түсте сырттан лағман, манты деген секілді тамақтар жеп келемін. Және кешке де сондай сырттан барып тамақ жеп келемін. Өзіңіздің ағзаңызға жатпайтын тағамдар түрлерін атап өте аласыз ба? Жалпы адам баласы қазіргі таңда жастар әсіресе осындай фастфуд деген тамақтарды көп жей бастаған. Соған көзқарасыңыз қандай? Енді оның зиян екенін біле тұра, өкінішке орай бүгінгі таңда жастардың барлығы фастфуд тағамын бірінші орынға қойып жейді. Кейде енді оның мен қазір жемеймін десем өтірік айтқан боламын. Кейде қызығып бізде балалар үйге тапсырыс беріп жатқанда жеп қаламыз. Бірақ негізінде зиян екенін біліп, оны аздап жеуге тырысам, кішкене ғана, қарным аш кезде демекші. Ал зиянды кофе. Кофені мен зиян дер едім. Ал қазіргі таңда әр бір қадам жерде кофе кафетерий бар, кофе ішіп жатады. Негізінде ол ұйқыны бұзады. Адамның ұйқысын, режимін бұзады. Оны кешқұрын мүлде ішпеу керек. Лажы болса, күніне бір стакан ішуге болады деп ойлаймын өзімнің ойым. Ал мен кофені ішкен кезде менің жүрегімнің соғысы жиілейді. Ұйықтай алмай қаламын сол күні. Сондай болады. Әсер етеді. Әсер етеді. Кәдімгідей әсер етеді. Үйде болса макарон жеймін. Сыртта? Сыртта болсам жалғыз жүргенде бургер. Ал достарыммен жүргенде бургер. Плов. Достарым андай спортсмен балаларда. Плов, лагман. Фастфудқа жақындай бермейді. Иә, жақындамайды. Көбіне дәстүрлі тағамдарға жақынсың ба, әлде шетелдің тамақтарын ұнатасың ба? Шетелдің тамақтары сол. Лагман, манты деген секілді. Кейде фастфудта жеймін. Донер, бургер деген секілді. Неліктен Мерей жалғыз жүрген кезде бургерді таңдайды? Өйткені мен өте сирек жалғыз жүремін. Және фастфуд тезірек дайындалады. И қатты қымбат емес.
Бағас жағынан. Бағас жағынан, иә. Жаңа жастар фаст фудты көп жеп қояды дедік қой. Үлкен кісілер де басқа бір қонаққа барған кезде майлы қамыр, етті жеп қояды. Сол жағынан қалай өзіңіз қадағалап отырсасыз ба? Иә, ол енді біздің ол ата-бабамыздан келе жатқан өзіміздің дәстүрлі асымыз. Одан біз бас тарта алмаймыз еш уақытта. Өйткені біздің қанымызда оған деген біздің қызығушылығымыз бар ол асқа. Ол бір, екіншіден ол беш бармақты, оның ішінде майлысы бар, басқасы бар. Бірақ ол жерде мен айтар едім, суға қайнап піседі ол. Таза қайнап піскеннен кейін ол қуырылған нәрсе жоқ ол жерде. Ол шамалап жеу керек, бірақ жаңағы көп мөлшерде емес. Негізі дұрыс тамақтануға тырысамын, бірақ болмай жатады. Тәттіге қалай қарайсыз? Тәттіге қатты құмармын. Ондайым бар дейсіз ғой. Жырны, жырны көбінесе андай пельмешке жырны сондай бар, осы бар. Андай самса жеп қойып, ұшынып қалып, сондай оқиғалар болған жоқ па? Айтсай. Именно жырны, бір кездері сосиска дейсіз сағамыз ғой жырны. Что-то басқа дайын болды да ма, сосиска жіріп кеткен ба, ашып кеткен ба, қарны ашты, бірақ жеп қойған бар енді. Сосиска мяу деді ма деп қойсын. Бірде. Ол дүкеннен алынған сосиска в тесте, иә? Иә. Енді бұл тәжірибеңнен кейін әрі қарай сосиска в тесте алдың ба? Қадағаладың ба әлде? Әрі қарай уже алмайдым, ондай жирный именно, көбінесе жирный. Одан кейін анам қандай тамақ береді тек соны жейміз. Сол, болды. Ал былай қазір жастар арасында трендте енді сырттан тамақ жеді. Сіз қалай қарайсыз бұған? Үйде көп тамақ ішесіз ба, әлде сыртқа шығып тамақ ішкенді ұнатасыз ба? Үйде ішкен жақсы көремін. Үйдің тамағында сенімділік, сенесің да, қалай жасалғанын, таза, өзің анаң пісіріп бергендей. Ал сыртта кім жасайды, қалай жасайды, оны білмейсің ғой. Иә. Мысалы, еттерді, иә. Иә, не қосады? Діни жағынан сойып жатыр ма, ол да белгісіз, иә. Иә, иә. Қандай кафе түсет, группаластан өздері шешіп береміз, дей береміз ғой. Мен қазір сырттан жейтін тамақтардан жалығып кеттім. Үйдің тамағын жегім келіп жүр, бірақ ондай мүмкіндік болмай жүр қазір. Бір 5 ас күнделікті өмірде пайдалану керек тамақтар. Түскі асқа жаңағы қалаған тамақ жеуге болады. Бірақ алдын ала салат жеп жіберген дұрыс деп ойлаймын. Түскі асқа салат? Салат, міндетті түрде салат болу керек. Көкөністен болса, ол тіптен жақсы. А одан кейін жаңағы первый, второй деп жатамыз ғой енді. Первый, второй бол жейтін болсаңыздар, сол түскі асқа жегендеріңіз дұрыс. Ал кешкі асқа міндетті түрде бұқтырылған немесе сұйық сорпа жақсы. Сорпа ішіп, лажы болса кешкі асты, енді оны бәрі де қазір білет, 6-дан кейін аз жеуге тырысу керек, өйткені 6-дан кейін бүкіл асқазан арғарай демалу керек, деп ойлаймын енді. Витаминдерді ішпесек, сол витамин С, витамин Д. Тамақ түрлері ше, тамақтан ше. Я бургер жеп, витаминді арасында тұрасын дейсің. Баланс. Баланс қайдетіндей. Принципі сол көбінесе су ішу керек қой, көп су ішу керек. Аха. Су витамин болды ма? Витамин. Витамин су болды. Тамақ жоқ па? Жоқ қой. Ана не береді, қандай тамақ береді, соны жей беру керек қой. Топ 5 пайдалы тағамдар, иә. Біріншісі ол ботқа. Аха. Екіншісі манты десем өтірік болып кетеді ма? Манты ма? Иә, манты десем. Жоқ, сен сүйікті тағам мен пайдалы тағам шатастырады екенсің. Пайдалы тағамдар жемейді екенмін онда мен. Өздерің жей беріңдерші сіздер. Жақсы. Сүйікті тағам десеңіз айтып бере аламын, бірақ пайдалы десеңіздер айта алмайды екенмін. Көкөніс бар, жаңағы. Свежий салат дейді ғой? Иә. Салаттар. Салаттар. Одан кейін су, міндетті түрде су. Су. Күніне 2 литр міндетті түрде су ішу керек адам деген. Ал жақсы, пайдалысын сұрадық қой, зиянын сұрайықшы. Ал. Сен үшін топ 3 зиян. Зиян жоқ сияқты ғой. Зиян. Зиян дегенде тамақтың зияны жоқ ешқандай. Қандай тамақ бар, сондай бар деген ғой. Немесе анау арақтарда болмаса, ішімдіктерден сондай ғана болмаса, немесе қат сол жирныйдан бас тарту керек көбінесе. Одан кейін оннан жасалатын тағамдарды және тәттіні жемеу керек. Қант аз тағамдарды жеу керек. Солай да не жемеу керек деген. Ал былай пайдалы айта алмайды екенмін. Топ 5 зиянға кофені қосатын едім. Кофе. Және кола, газировкалар. Ішпейсіз өзіңізді, иә? Мен ішпеймін газировкаларды. Аха. Фастфуд кіреді ішіне. Фастфуд. Сосын тәтті. Тым көп тәтті жеген кезде. Және майлы.
майлы, тәтті, бес, я. Дұрыс тамақтанып, пайдалы өмір сүрейік. Пайдалы тамақ ішіп, дұрыс өмір сүрейік. Әлеуметтік желдерде мен көп отырам, сондықтан андай пайдасы жоқ тағамдарды сол себепті көп жеп қоям. Сол себепті адамдарға кеңесім ретінде әлеуметтік желілерде көп отырмай, уақытылы тұру керек таңертең өздеріне тағамдарын жасап пайдалы уақытымен жеп отырса, соның өзі жеткілікті деп ойлаймын. Сонымен достар, ел не дейді, кезекті шығарылым аяқталды. Ал біздің арнамызға жазылыңыздар, аман сау болыңыздар, келесі кездескенше. Коммент жазыңыздар, коммент.